Тамағың ауырса, дәріханаға жүгірме. Үйде тұрған мына қоспа ангинаны 2 күнде жеңіп шығады. 2 шай қасық табиғи балға жарты шай қасық куркума ұнтағын қос. Қасықпен жақсылап ез. Қою алтын түсті паста шығуы керек. Осы қоспаны 30-35 минут тыныш жерге қой. Бұл уақытта бал мен куркума бір-бірін тыңдайды, әсері бірнеше есе артады. Қолданылуы: күніне 1 шай қасық қана. Қоспаны аузыңа сал да, жаймен ерітіп, сорып жүр 15-20 минуттай. Осыдан кейін 30 минуттай ештеңке ішпе, жеме. Барлық пайдасы тамағыңа сіңеді. Тамақ қышиды ма, жұта алмайсың ба? Осы әдісті бір рет қолданып көр. Дәрісіз ақ тамағың ашылып, жеңіл тыныс алатын боласың. Пікірге «керемет» деп жаз, бөлісуді ұмытпа.